Биылғы жыл елде балалар жылы деп жарияланды. Алайда Ақмола облысындағы қоғамдық бірлестік өкілдері мен ата-аналар кішкентайларды қуантуға тұрарлық еш жаңалықтың жоқтығына өкпелі. Олар балаларды қолдау мен дамыту саласында өзгерістер болады деп үміттенген еді. Бірақ ешқандай қимыл көріп тұрғанымыз жоқ дейді. Сөйтіп өңірде балалар жылы аталып өте ме, жоқ па? Тілшіміз анықтап көрді. Көп балалы аналар қауымдастығының өкілдері балалар жылынан көп үміт күткендерін айтады. Олар балаларды жан-жақты дамытып, қолдауға барлық мүмкіншілік жасалады. Осы уақытқа дейін қолбайлы болып келген мәселелер шешімін табады деп үміттенген. Осы жылды жариялаған кезде қандай шешімге келді мысалы? Осы шешімге келген кезде қандай нақты жұмыс жүргізілді мысалы? Қай жақ мысалы балалар жағынан мысалы денсаулық жағы да көтеру керек мысалы, я спорт жағынан даму керек. Қаншама кружоктар бар, балалар барғысы келсе де кейбірлері тегін емес. Содан кейін балалардың даму жағынан, енді білім жағынан, спорт деп айтып кеттім. Содан кейін қандай көптеген мәселелер бар, сол мәселелер биыл шешілетін болса, мысалы, жазғы демалыстарға балалар барса, мысалы, бір үйден, мысалы, екі балаға немесе тегін болса осындай путевка. Ата-аналардың айтуынша, балалар қосымша білім алып, бос уақытын тиімді өткізіп, спортпен шұғылданып, рухани қажеттілігін өтеу үшін мемлекеттің көмегіне мұқтаж. Ал жергілікті билік балалар жылы тиісті деңгейде өтеді деп отыр. Олар жақында ғана балалар жылын атап өтудің республикалық деңгейде жеті басты бағыты белгіленген және соның аясында іс-шаралар ұйымдастырылатынын жеткізді. Ал оны жүзеге асыру үшін облыстық бюджеттен 3-5 миллиард теңгеден астам қаржы қаралған. Қосымша білім беру мен қамтуға мемлекеттік тапсырыс аясында облыстық бюджеттен осы балалар жылына арналып, биылғы жылы 1 200 000 000 теңге көлемінде қаражат бөлініп отыр. Ол жаңағы айтқан 5 бағыт бойынша үйірмелерге, шығармашылық үйірмелер, спорттық секцияларға балаларды қосымша қамтуға арналып отыр. Бұл аталған осы барлық 5 бағыттағы үйірмелер мен секциялық жұмыстарға балалар ақысыз түрде қосымша қатыса алады. Сондай-ақ жергілікті билік биыл мектеп оқушыларына ыстық тамақ пен мектеп формасына қатысты бірқатар проблемаларды шешеміз деп отыр. Басқа да нақты іс-шаралар әзірге жоспар күйінде. Себебі мұның барлығы қомақты қаржыны талап етеді. Ал ата-аналар мен қоғамдық ұйымдар балаларға қатысты мәселелер өз уақытында шешімін табады деп үміттенеді. Жандос Жұмабек, Аслан Абуталипов, Виктор Полянный, Евгений Шинкаренко, Хабар 24, Ақмола облысы.